Қайырлы күн, құрметті футбол жанкүйерлері. Өкінішке қарай Еурокубоктың алғашқы іріктеу аптасын өте сәтсіз аяқтап отырмыз. Қатысқан 3 командамыз да алғашқы қарсыластарынан аса алған жоқ. Әйтеуір екеуі әупірімдеп, бірі Чемпиондар лигасында, бірі Еуропа лигасында ойнап жатқандықтан да конференция лигасына сырғып отыр, ал Ақтөбе бірінші кезектен ақ ұшып кетті. Бұл не? Сонда біздің клубтық футболымыз осынша нашар ма? Осы тұрғыдағы мәселелерді өздеріңізбен бірге талқылап көрейік. Ендеше бастаймыз. Видео біздің фондағы достарымыздың қолдауымен шығып отыр. Қазақстан бойынша ай сайын 20%-ға дейінгі шектеусіз кешбегі бар үздік VIP бағдарлама фонда екенін айта кеткен жөн. Ал шотын алғаш толықтырған барлық жаңа клиентті 200 мың теңгеге дейін жаңа бонус күтіп тұр. Бекітілген комментарийдағы сілтемеге өтіңіз, тіркеліңіз және ойыннан рахат алыңыз. Бірақ есіңізде болсын, бұл табыс табудың жолы емес, бұл әншейін көңіл көтеру ғана. Шынын айтқанда, Ордабасының Чемпиондар лигасының іріктеу кезеңіндегі алғашқы матчы қатты үміттендірген жоқ, қайта қатты үрейлендірген еді. Сол үрейіміздің бекер емес екенін қарымта матчта толықтай дәлелдеп берді. Петрокуб, ойбой, ол Молдова деген әншейін бізбен салыстырғанда инфрақұрылымда нашар, чемпионаттың деңгейі де төмен деген менсінбеушілік әу баста болған еді. Сол сөзіміздің бәрінің бекер екенін көріп отырмыз. Ордабасы 2 ойында, шынын айту керек, Петрокубтың қақпасының алдында сондай бір аса гол соғатындай бірде-бір мүмкіндік туындата алған жоқ. Сонда Артем Беседин, жаңағы Владислав Садовский, Жасурбек Яқшыбаев сияқты, оның бер жағындағы Бауыржан Исламхан, Асқат Тағыберген сияқты тепкен голға айналады демесек те, тамаша гол ұйымдастыратын жігіттердің қарамы қайда? Неге біз қосалқы құрамда отырған Дембо Дарбоға сенетіндей жағдайға жеттік? Міне Ордабасының ойынын еске алғанда осы нәрсені айтуымызға тура келеді. Алдымен өз алаңында өткен кездесуде Ордабасы соншалықты басымдық танытылған жоқ, және ол ойыннан кейін айтқанбыз. Ордабасы құдды бір Англия премьер лигасында немесе Шотландия лигасында ойнайтын команда сияқты тек допты алға асыра берді деген болатынбыз. Бұл жолда екінші қарымта матчтан да біз артық ештеңе көрген жоқ. Қақпашы Сергей Игнатович тағы да жақсы ойнады, оған ешқандай кінә арта алмаймыз. Бірақ дегенмен Теодор Лунгу бағыттаған соққыны оның бір орында қаққан қазықтай қатып тұрып жіберіп алған үшін сәл кешірімсіз болған сияқты. Жалпы осы аптадағы біздің қақпаға енгізілген голдардың барлығы былай қарағанда соншалықты бір естен тандыратындай соққылар емес. Неге біздің қорғаныс соншалықты әлсіз барлық командада? Неге біз 3 қорғаушымен ойнай тұрып алыстан сондай еркін соққы жасатып аламыз? Неге біздің артық жартылай қорғаушылар алыстан соққының алдын тоспайды деген мәселеге жауап таба алар емеспіз. Ордабасы командасы өзі тарихында тұңғыш рет Чемпиондар лигасының іріктеуіне қатысып отыр, және Петрокуб сияқты дәл өзінде дебютанттан жеңіліп қалды. Ал одан бөлек, осымен 3-ші рет Молдованың командалары бізді Чемпиондар лигасының іріктеуінде артқа тастап отыр. Ол 2002 жылғы Шериф, жеңісті артқа тастаған, бұрынғы Астана қазіргі жеңісті артқа тастаған. Одан кейін ол тағы да Шериф, 2008 жылы біздің Ақтөбені сырт алаңда 0-0 есебімен жеңілген арасында өз алаңында 5-0 есебімен ойсыратып отқан. Енді міне 2024 жылғы Петрокуб. Баяғы жартас бір жартас па жоқ, әлде біз шынында да Молдованың клубтарымен таза шендесетін, таза ырғасатын, таза үзеңгі қастыратын жағдайдан төменбіз бе? Былай қарасаңыз, Ордабасыда бәрі бар. Команданың мәселесі ақырындап шешіліп жатыр. Бұрынғы әкімде, қазіргі әкімде жақсы қолдайды. Тіпті қаланың әкімшілігінің өзінде тікелей Ордабасыға жауапты адамдар бар. Қарыздар қайтарылып жатыр. Жақсы ойыншының барлығы былтырдан бері кім келеді деген, кім келу керек деген мәселенің бәрі шешілді. Бірақ биыл Ордабасы тағы да чемпион атануы мүмкін, өйткені оның қарсыласының барлығы тұрақсыз, барлығында тұрақты ойын жоқ. Бірақ кәдімгі клубтық футболдың бет бейнесін көрсететін сәтте Шымкенттің клубы осылайша бейнелі түрде айтқанда және ауызекі тілмен айтқанда шашылып түсіп отыр. Және қарсыласы құдды Трабзонспор немесе Базель болса бір жөн, ал Петрокуб деген құрамында өткен жыл айттық қой. Бір ғана легионер бар, негізгі құрамда шығатын. Қалғанның барлығы жергілікті футболшылар. Ал бізде кім жоқ? Бізде Украина құрамасының бір емес 3 ойыншы жүр. Пластун жүр, Макаренко жүр, Беседин жүр. Бізде ұлттық құраманың қаншама ойыншысы жүр. Бізде Беларусь құрамасының ойыншысы жүр, Игнатович жүр. Златан Шехович сияқты басқа да мықты ойыншылар жүр. Бізде Өзбекстан ұлттық құрамасының ойыншылары ойнайды. Сондағы біздің деңгейіміз Петрокубтан асылмайтын болып тұрмыз. Мойындағымыз келмесе де жағдайымыз осы. Сондықтан осы Ордабасының бірінші іріктеу кезеңіндегі жеңісін
сәтсіздік дегеннен гөрі заңдылық деп қарастыруымыз керек. Екі ойында Ордабасы келесі кезеңге шығатындай ештеңе істей алған жоқ. Кейде тіпті бір басыңа қызық ойлар да келеді. Екінші айналымда, яғни екінші іріктеу кезеңінде Петрокоп командасы біздің ежелгі қарсыластарымыз кезінде Астанамен ырғасқан, Қайсарды жолда қалдырған Апоелмен кездеседі екен. Шында да Апоел Қазақстанның командаларына бәрібір ыңғайсыз деп бізді жеребенің өзі осы Ордабасыны жолдан алып тастаған сияқты көрінеді. Ал Ордабасы енді бұрынғы біздің Астана немесе Қайрат сияқты Чемпиондар лигасының іріктеуінен төмендеп, одан Еуропа лигасы, одан конференция лигасы емес, биылғы іріктеу қаталдау. Конференция лигасының екінші іріктеу кезеңіне түсті және өзі сияқты чемпиондар жолында жолы болмаған Люксембургтың Дифферданж командасымен кездеседі. Ал соңғы кездері Еуропадағы ергежейлі елдердің клубтық футболы қалай дамып жатқанын өздеріңіз жақсы білесіздер ғой. Сондықтан амал жоқ. Біз осында қанағат тұтуға мәжбүрміз. Және Дифферданжға да қатты үрейлене қараймыз. Егер Петрокоп сөйтіп жатқан болса, кеше ғана құрылып, бір 9 жылдық шерифтің чемпиондығының арасына сына қағып, өзі енді ғана еңсе көтерген команда біздің дәстүрі әбден қалыптасқан Ордабасын осылай жеңіп кетіп жатса, ал Еуропаның төрінде отырған Еурокубоктың талай жауынгер командалармен ойнаған Дифферданж не істемек? Міне осында аса қауіппен күтіп отырмыз. Оның үстіне Ордабасы командасы бірінші іріктеу кезеңінде Қазақстанның жалпы қоржынына жарты ғана ұпай қосты. Мысалы, өткен жылы Ордабасы конференция лигасының бірінші іріктеу кезеңінде Легиядан жеңілгенде біз ешқандай да бұндай өкініш болмаған еді. Өйткені Легиямен тең тарқасқан болатын. Және соңғы сәттерде тіпті төрешіде осы Варшаваның командасына болсы деп қатты ренжіген болатынбыз. Биыл онда ешқандай өкініш жоқ. Ордабасы өз ойынымен ұтылды. Команда енді жалпы алған кезде жұлдыз ойыншылар бар, жұлдыз ойын бар, бірақ Александр Седнев бір белгілі бір дәрежеде өзінің шырқау шегіне жеткен сияқты. Жалпы осы ойынның алдында да, ойыннан кейінде де бір көзінде үрей тұрды бапкердің. Әрине, дәл қазіргі сәтте Ордабасы өткелде ат ауыстырады демейді, бірақ негізі осы команданың мамыр айында атмосферасы қатты бұзылған кезде шынында да бір үлкен реформалар керек пе деп ойлайсың. Әрине, ондай жағдайда біз команданың басшылығын ауыстыр немесе команданың бапкерін ауыстыр деп жауапты адамдарға айта алмаймыз. Бірақ елдің атына сынға түсетін команданың осылай батпақтап қалған жанымызға батады екен. Біз осы УЕФА коэффициенттерін 2024-25 жылғы маусымда 39-шы болып бастаған едік. Қазір 40-шы орынға сырқады. Алдымызға Армения шығып кетті. Ал тағы сырғымызға кім кінәлі? Міне Ордабасы бастаған командалар кінәлі. Бірінші айналымның өзінде біз бар жоқ 6 ойында 2 жеңіс, оның өзі түкке жарамайтын жеңіс, және бір ғана тең ойын. Сондықтан Ордабасы осының ішінде қатты үлес көрді деп тырнақшаның ішінде айтуға тура келеді. Дифферданжмен ойын келесі аптада басталады, және бірінші ойында Ордабасы сырт алаңда өткізеді. Сондықтан конференция лигасындағы оның да қадамын амал жоқ қанағат тұтуға мәжбүрміз, және ең бастысы қоржынымызға ұпай әкелсе және Ордабасы алға жылжыса, соны жаман болмас еді. Одан кейінгі Тобылдың жағдайы. Тобыл мен Руженберг матчын, қарымта матчын әріптесіміз Тимур Сүлейменов екеуміз жүргіздік, және жүргізіп отырып бір кішкене алғашқы 8-ші минутта Ахмет Әл-Месауди гол соққан кезде кәдімгідей қанаттанып, қомданып, мынандай команданы Тобыл қазір еркін ұтпаса болмайды дегендей бір жақсы пікірімізді эфирден де айтып отырған едік, сондай бір дүрдиіп. Бірақ 30-ші минуттан кейін біз кәдімгі жел шыққан доптай болдық та қалдық. Өйткені Тобыл қанша тықсырса да жаңағы ойынның басында комбинациялық футболдан мүлде айырылып қалды. Ал айырған кім? Руженберг. Оған нәтиже керек емес еді. Ол допты ауттан да асықпай қосты, қақпашысы қақпаны айналып жүрді. Яғни футболдың барлық уақыт созатын қитұрқылығының бәрін істеді. Даниялық төрешіде кішкене ойынды кішкене бейжай қылып алды, енді оған да кінә артпайсың ғой. Бірақ негізі Тобыл өзінің қолында тұрған матчын беріп қойды. Тіпті әріптесім Тимур Сүлейменов екеуміз ойын біткеннен кейін бірімізге аң-таң болып қарап, өткен матчта, бірінші матчта Тобыл осындай командадан қалайша 5 гол жіберіп жүр деген сұраққа жауапты болмадық. Екінші матчта көріп отырмыз, Тобыл өзінің қақпасына дұрыс соққы бағыттатқан жоқ. Ал бірінші матчта неге солай ойнай алмады? Неге Нұрбол Жұмасқалиев өзі бас бапкер емес кезінде команданың стандартына жауапты болған маман ретінде Еурокубокта таза сол стандарттан неге шашылып түсті? Осыған жауапты алмай қатты дағдырған жағдайымыз бар. Әрине Тобыл 1-0 есебімен жеңді, бірақ ешқандай жыртыққа жаман бола алмайтын жеңіс бұл. Яғни Тобыл өзінің тарихында осымен 3-ші рет словакиялық командалардан шеттеп қалып отыр. 2011 жылы Чемпиондар лигасының іріктеуіне қатысқан кезде Слован командасы Братиславаның жолда қалдырды. 2021 жылы Жилина командасы жолда қалдырды.
ол конференция лигасының іріктеуі болады. Енді міне Еуропа лигасының іріктеуінде тағы да словакиялық командалардан шығып отыр. Әлгі өзінен дүрдеген жалы үлкен ит көрсе, қорқақ ит құйрығын бұтына қысып қашатын болушы еді. Біз қазір Еурокубокта тура сондай жағдайда тұрмыз. Артық айтты деп қатты кінәламаңыздар, жағдайымыз солай. Ашынғанда шығады ащы даусым. Содан кейін кішкене жанкүйерлерге де өтініш айтып қойғым келеді. Біздің дайректімізге жеке жазып, немесе тіпті біздің телефонымызды тауып алған азаматтар, Есеяға мына Тобылдың футболшылары газель айдасын деп айтыңызшы, бірдеңе деп. Жалпы ортақ мәдениет деген болады жігіттер, ортақ кішкене түсіністік деген болады. Біз эфирде отырып аузымызға келетінін айтатын болса, онда біздің мәдениетімізден не қалады, қазақтығымыздан не қалады, үлкен сыйлайтынымыздан, қонақ сыйлайтынымыздан, қарсыласымыз сыйлайтынымыздан не қалады. Онда эфирге аузымызға келгенде бората отырайық, сонда біздің әшейін 15 жастағы өмір көрмеген балалардан не айырмашылығымыз болады. Сондықтан былай сөз деген нәрсені енді біз байқап сөйлейміз ғой, өйткені сөз деген қару өзіңе айналып келіп жатады. Бұл жол жеңілді екен, ертең қуантатын шығар. Естеріңізде болса, былтыр Тобыл конференция лигасының 3-ші іріктеу кезеңіне дейін барып, өте базелді жолда қалдырған. Сондықтан бір жылғы сәтсіздігіне бола біз бұл команданы түгелдей үстіне күл төге салатын, қоқыс төге салатын жағдайда емеспіз. Бүгін жаман болды ма, ертең жақсы болады. Әрине өкінеміз олардың өтпегеніне, шықпай қалғанына, Қазақстанның қоржынына ұпай қоспағанына көбірек. Әрине өкінеміз, бірақ ертеңде күн бар. Өмір сонысымен қызық қой, ертең дегенмен. Сондықтан жігіттер, мен бірден айтайын, түңілдік деген сөзді айтпайық, иә? Түңілдік деген сөз әрине ол үмітсіз адамға ғана жарасады. Ал енді Тобыл әрине осы Руженберг командасын артқа тастайтын тамаша мүмкіндігі болды ғой. Қараңыздар, екінші матчта Честанковтың өзі гол соғатын тамаша, қандай екі мүмкіндікті пайдалана алмады. Бірінде қақпаның жақтауына ұрды, ал бірінде баспен ұрған сәтте қақпадан қисық кетті. Бірақ мойындауымыз керек, екінші таймда Тобыл бір таза гол болатын сәттерді өте аз туындады. Команда алға қарай жүгіретін кезде, мысалы Жаслан Жұмашев оң қапталға шығарды да, қайта қарсыласты дриблингпен алдауға тырысады да. Жоқ, бірінші таймда көрдік қой, 3 бұрышпен, 4 бұрышпен қалдай жақсы ойнап, қарсыласының айбалаңына тез жақындап жатыр Тобыл. Екінші таймда анау Габараев деген ойыншы өзімен өзі жүгірді, мысалы. Құдды бір шабуылшы сияқты барады, 3 қорғаушыға тіреледі, қайтады. Жаслан Жұмашев барады, 3 қорғаушы, 4 қорғаушыға тіреледі де қайтады, мысалы үшін. Чесноков, Иванович екеуі әйтеуір бірден ұйымдастыруға тырысады, бірақ ештеңе болған жоқ. Сондықтан жалпы Тобылдың шикілеу команда екенін осы қайта Петрокоп деп береміз. Руженбергтің фонында, Руженбергтің айналасында жақсы байқаған сияқтымыз. Және Тобыл егер ғайыптан тайып осы Руженбергтің қарымта матчта 4 гол соғып, немесе 3 гол соғып келесі кезеңге өтті деген күннің өзінде Трабзонспормен қиын болатын еді. Сондықтан Тобылдың осы конференция лигасына сырғып кеткенде келесі қарсыласы Швейцарияның Санкт-Галлен командасында біз кішкене қорқақтай күтіп отырмыз. Бірақ Тобылдың швейцариялық командаларға жақсы ойнайтын дәстүрі барын біз былтырғы Базелдің жағдайынан білетінбіз. Сондықтан қорқатын ештеңе жоқ. Және ойын сайын Жұмасқалиевтің шәкірттері ширай түссе екен деп ойлаймыз. Бірақ шынында да бір Давид Энен кішкене шабуылды мықты аяқтайтын шабуылшы емес. Сондықтан біздің жалпы осы Еурокубокқа қатысып жатқан командалардың бәрінен мықты шабуылшылар керек екенін осы жылы аңғарып отырмыз. Мысалы Дарбодан неге үміт күттік дегенді айттық қой сөздің басында. Энен де мысалы үшін әрине бірінші ойында гол соқты, бірақ екінші ойында соққан голы офсайд деп ойыннан тыс қалды деп саналмады. Бірақ жалпысында бір көзге шыққан сүйелдей болып Энен шабуылда бір соншалықты ұқсата алған жоқ. Сондықтан біздің командаларға осы былтырғы Серж Дебле сияқты бір ойыншы керек қой, жоқтан бар жасайтын деген ойымызды біз тіпті эфирде де айтып қалдық. Әрине бұған келісесіздер, келіспейсіздер, бірақ шынында да қазақ футболы қазір сырттан келген шабуылшылардың өзінде ешқандай жыртығымыз жамап тұрған жоқ. Мерген шабуылшыларға зәру, оны мойындауымыз керек. Сондықтан Тобыл келесі енді конференция лигасында Санкт-Галленмен кездесетінін айтып өттік, және бұл командамен қазақ клубтары алғаш рет жолықпақ. Енді сәттілік тілейміз, басқа не істейміз енді. Әйтеуір Тобылдың осы 1-0 болса да жеңіп, Қазақстанның қоржынына 1 ұпай болса да қосқаны әйтеуір көңілге демеу болды. Әйтпесе шынында да таза Ордабасы сияқты жарты ұпаймен қайтсақ қалай болатын еді. Сондықтан әйтеуір бір соңғанда әйтеуір адам көңілін демейтін, өзін медеу табатын, өзін-өзі алдайтын бірдеңе табады ғой. Сондықтан осы бір ұпайды жырып қалдық осы Словакияның командасынан деген ой ғана санамызда тұр. Ал енді Ақтөбе, Сараево. Бұлай қарағанда жалпы осы Тобылдың Руженбергпен кездесуінде де, осы Ақтөбенің Сараевомен кездесуінде де құрметті көрермен, қаңғыған оқтан құрбан болдық қой, қазақша айтқан кезде.
Тобыл бірінші матчта Руженбергпен тең ойнап жатады да 45 минутта есепті теңестіреді, Давид Энен есепті теңестіреді. Сөйтеді да 45+3 минутта бұрыштамадан доп жіберіп алады. Бірінші таймның соңғы секундтарындағы гол. Ары қарай екінші таймда 2 гол жібереді да 5-2 есебімен ойсырай жеңіледі. Ал қарымта матчта соны қалпына келтіруге шамасы жетпейді. Ал Ақтөбе өз алаңында күтпеген жерден Сараеводан 90 минутта келеме деген шабуылшыдан бір қаңғыған допты жіберіп алады. Шацкий кеш секірді әрине. Орталық және артқы жартылай қорғаушылар қайда жүрген сұрақты тағы қоямыз. Тура осы гол Ақтөбені аяқтан шығарды. Өткен қарымта матчта Ақтөбе жақсы өткізді Сараевоға қарсы. Ол сырт алаңда 3 гол соғу және 3-2-мен жеңу деген өте үлкен ерлік, бірақ жалпы ұпайға, жалпы жеңіске қызмет ете алмады. Яғни бірінші матчтағы қаңғыған гол бізді шынында да ортадан шығарып отыр. Бұл жерде Ыдыр Сумаевтың соққан голы, Таңжарықовтың тамаша голы, сондай-ақ Жайро Жанның соққан гол, бәр қандай әдемі комбинациялардан соғылды, ойлы футболдан соғылды деген нәрсені айтып отыр, бірақ қорғаныс тағы да әлсіз. Тағы да әлсіз. Тіпті екінші гол соғып кеткен Сараевоның ойыншысы Ренан Оливейра деген, мысалы, айыпдобын өзі ұрады, қақпаштан серпілген допқа өзі бірінші жетеді. Бұл жерде Шацкийді кінәлай беруге болады еді, тура оның алдына ұрды деп. Жоқ, қорғаушылар қайда? Бір емес 3 орталық қорғаушы бар ғой. Қайда мысалы үшін? Сол жердегі айыпдобын жасаған кім? Әлібек Қасым. Әрине Әлібекті біз кінәлай бермек емеспіз. Бірақ сол жерде ойынның тағдыры қолында тұрған кезде соншалықты басалық ойнауға, сабырлы ойнауға біздің жігіттердің кішкене шеберлігі жетпей ме, әлде ақыл жетпей ме, әлде бапкер соны айтып үлгермей ме? Жарайды, 2-де 105 минутта жеңілді. Біз екі ойынның қорытындысында тең тұрмыз. Мүмкіндік бар. 105 минутта олардың ойыншысы алаңнан қуылады, бірақ ары қарай Ақтөбе тағы да тықсыра алмайды. Көрдіңіздер ме? Бұл қазақ футболының күні емес деп бір жалпылама терминдерді айта салуға болады, бірақ қолында тұрған нәрсе де Ақтөбенің. Көрдіңіз бе? Одан ары қарай пенальти, енді пенальтиде мынандай бір заңдылықты да көресің мысалы. Максим Самородов осы маусымда гол соқпаған турнир жоқ. Қазақстан кубогында соқты. Қазақстан ұлттық құрамасының сапында соқты. Қазақстан премьер-лигасында 5 гол соғып тастады. Енді міне Еурокубокқа келген кезде жарайды, ойын барысында мергендік танытқан жоқ. Ойын соңында пенальти соға алмағанын қараңызшы. Сонда бір дүниенің кетігі тура осы жерге тап келіп отыр. Дорни Ромеро мысалы, өткен жолы Ақтөбе мен Тобыл өз алаңында ойнағанда сол Дорни Ромеро дубль жасады емес пе? Біреуін пенальтиден соқса да. Ал тура осы жерде пенальтиді соға алмады. Бұл қандай заңдылық, соны мен түсінбеймін де мысалы. Әрине Игорь Шацкий әдетте ойын соңында пенальтиді жақсы өткеретін еді, ол Шахтердің сапында қандай абыроймен өткергенін білесіздер. Молдова мен Қазақстан ұлттық құрамасының С дивизионында қалу мәселесінде, ұлттар лигасында қалай жақсы ойнағанын білесіздер. Бірақ бүгін әрине ол Сараевалық деген сөз аузымызға айдан түсіп отыр. Босниялық оппонент Рацковтан жеңілді. Яғни 2 соққыны босниялық қақпашы қайтарып отыр. Сондықтан көрдіңіздер ме? Ақтөбе қолында тұрған жеңістен айырылды. Әрине бір ұпай қосты Қазақстанның қоржынына, бірақ осы бірінші лигаға түсіп, одан премьер лигаға қайта көтеріліп, одан чемпиондыққа қайта үміткер болғалы бері Ақтөбе 2-ші рет Еурокубокқа қатысып отыр. Былтыр бірінші айналымда Торпедо Кутаиси командасын сыртта қалдырған, бірақ екінші іріктеу кезеңінде Сепсиден жеңіліп қалған. Ал бұл жолы екінші кезеңге де шыға алмай отыр. Әрине, команданың ішкі атмосферасы жаман, және бізге жанкүйерлер көп жазатындай, Парфенов деген ол физкультурник, дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі деңгейіндегі ғана маман деп әншейін бізді аузымызға келген, бейнелеп айтсам кешіріңіз, құсықты төге беруге болатын еді, бірақ өтудің қажетіне. Дәл қазіргі сәтте команда осындай ма, біз солай қабылдауға тиіспіз. Ақтөбе енді кішкене Еурокубоктардан босап, енді ұлттық чемпионатқа күш салатын шығар, бірақ біздің командар не үшін таласады? Чемпион болмаған күннің ішінде Еурокубокқа шығуға таласады күннің өзінде. Ал Еурокубокқа шыққанда жағдайымыз осындай. Демек, біздің командалардың жалпы соңғы кездері құлдырауында бір белгілі бір түрде заңдылық бар сияқты. Сондықтан Ақтөбенің де осы жолғы бірінші айналымнан төмендеп кеткеніне ешқандай жауап таба, бірінші іріктеу кезеңінен бірден төмендеп қалғанына ешқандай жауап таба алар емеспіз. Сондықтан команданың қазіргі Бауыржан Байтана кетіп жатыр, Әлібек Қасым кетеді деген сөз бар. Бағдат Қайыров жарақатын тіпті ота жасатып қазір емделіп жатыр. Канау Каспийден Дархан Бердібек деген баланы екінші жастар командасын алып жатыр. Ақтөбенің айналасындағы ақпарат жеткілікті, бірақ ойынға ешқайсысы қызмет етпейді. Сондықтан Ақтөбе осы тұста Еурокубок майданынан сыпырылып қалып, қазір ішкі чемпионатқа күш салады.
бірақ ішкі чемпионатта шынында да оза шапқан күннің өзінде келесі жылға кәдімгі суырып тұратындай арғымақ бола ала ма? Міне осы да мәселе. Сондықтан міне қорыта келгенде, құрметті көрермен, біз алғашқы іріктеу кезеңінде 3 қарсыласымызды да алға салып отырмыз. Петрокоп Ордабасын жеңді, Руженберг Тобылды жеңді, ал Сараево Ақтөбені жолда қалдырды. Әйтеуір абырой болғанда екеуі конференция лигасына сырғыды, әйтпесе тіпті жағдайымыз нашар болатын еді. Осы УЕФА коэффициентін біз биыл 39 орында бастадық дедік, 40 орынға сырғыдық, ал айналамыздың бәрі күшті ұпай жинап жатыр. Армения қазір бізден көп ұпай жинап үлгерді. Басқа қазір нақты сіздерге деректермен айтайын. Міне мысалы нақты деректермен айтайын. Босния қазірдің өзінде бізбен қатар 0,625 ұпай жинап үлгерді. Латвия баяғыда бізден әбден қалың қылады, 1,125 ұпай жинап үлгерді. Исландия 1 ұпай жинап үлгерді, ал бізде 4 командаға шыққанда 0,625 ұпай ғана. Сондықтан тағы да құлдырай ма деп қорқасың. Енді 3 командамызда конференция лигасында өнер көрсетеді. Енді Астана қосылады ғой келесі аптадан бастап. Конференция лигасында бұлар там-тұмда ұпай жинамаса, біздің жағдайымыз бұдан да нашарлауы мүмкін. Сонда қаптатып легионер алғанда, жалпы легионерлерге лимитті толықтай алып тастағанда көретініміз осы ма еді, мысалы үшін, көрдіңіз бе? Сондықтан біз ашынғанда шығатын ащы даусымыз бұдан да айғайлап кетуі мүмкін. Дегенмен сабыр, бұл бір апта ғана. Ары қарай әрине командалардан үміт күтеміз, және белгілі бір дәрежедегі дағдарыс кезеңін артқа тастап, біздің ұжымдар бір жақсы нәтижелі футбол көрсететін сәтке жетсек деп ойлаймыз. Былтыр да үмітсіз бастап, ақыр аяғында Тобылдың арқасында Астананың конференция лигасының топтық турниріне шығуының арқасында 3,125 ұпай жинаған болатынбыз. Биыл да сол кем дегенде сол межені бағындыруымыз керек. Сол кезде ғана біз кемінде бір 35-36 37-ші орындарға шығуымыз мүмкін. Әрине баяғы 24-ші орын деген бізге әзірше арман болып тұр. Бірақ армандаудан жалықпайық. Аман сау болыңыздар.